Саламатсыздар ма? Мухамеджан Тынышбаев атындағы Қазақ көлік және коммуникациялар академиясы Ақтөбе колледжінің арнайы пәндер оқытушысы Дасалиева Эльмира Нұрланқызы теміржол көлігінде қозғалысты ұйымдастыру пәнінен Zoom платформасы негізінде видео қорғауды ұсынамын. Саламатсыз ба, біз Мухамеджан Тынышбаев атындағы Қазақ көлік және коммуникациялар академиясы акционерлік қоғамы Ақтөбе колледжінің Э-31 тобының студенттері Сағымбаева Қалеш, Жаббасов Жанболат, Мухаммедер Алтынбек, Жақсығали Темірлан және Дианербаева Асимай. Пойыздар қозғалысы графигі тақырыбындағы берілген курстық жоба мынадай бөлімдерден тұрды. Алдымен жол бөлімшесінің техникалық пайдалану мінездемесі қарастырылды. Екінші, пойыздар қозғалысы кестесін құру мақсатында станция және пойыз аралық интервалдар есептелінді. Бір жолда екі телімінде қарсы бағыттағы пойыздың бір қалыпсыз келу интервалы және айқасу интервалы, бір жолда телімдердің бірінен соң бірі келу интервалы және жолай жүру интервалы есептелінді. Қарама пойыздың өту сызбасын анықтау үшін жергілікті вагонның диаграммасы бос вагонның қажеттілігі анықталды. Жергілікті жұмысының көлемі негізінде қарама пойызды өткізу сызбасы таңдалды. Қарама пойыздың қозғалыс кестесінің аралық станцияда және екі телімінде орталықта тұру уақыты анықталды. Бөлімше телімдерін өткізу қабілетін анықтау мақсатында шектелген перегонды анықталып, периодтар есептелінді. Периодтық ұзақтығы салыстырмалы түрде ең аз мөлшері сызбасы таңдалды. Пойыздар қозғалысын мөлшері мен нормативтері. Негізінде пойыздар қозғалысы кестесі толтырылады. Пойыздар қозғалысының кестесінің негізінде еті және екі телімдері үшін сапалық көрсеткіштер сақталды. Яғни, техникалық және телімдік жылдамдықтар сақталады. Телімдік жылдамдықтардың коэффициенті жергілікті вагондардың аралық станцияда және екі телімдерінде орташа тұру уақыты және де қос операциялық коэффициенті анықталды. Еңбекті қорғау және қозғалыс қауіпсіздігін қамтамасыз ету қарастырылды. Пойыздар қозғалыс графигі теміржол көлігінің барлық тасымал жұмыстарын ұйымдастырудың негізі болып табылады. Пойыздар қозғалыс графигі бір жылға құрылып, барлық теміржол жүйесіне бір уақытта енгізіледі және де қыс мезгілдегі жағдайлар қарастырылған. Пойыздар қозғалыс графигін құру жөніндегі көлік және де коммуникациялар министрлігінің нұсқамасына сәйкес қытыр жүйесіндегі пайдаланудың түрлі жағдайларына байланысты мынадай түрлерге бөлінеді. Телімдердің басты жолдарының санына байланысты бір жолды, екі жолды және де аралас болып бөлінеді. Қозғалыс жылдамдығының қатынасына байланысты параллельді және де параллельді емес. Тәуліктегі пойыздардың санының қатынасына байланысты жұптық және де дара. Бір уақыттағы пойыздардың жүру тәртібіне байланысты пакетті, жартылай пакетті және де пачкалы болып бөлінеді. Қарастырылған тасымалдау бөлімшесі Е-сорттау станциясына тоғысатын Е-2 және Е-жет ораптар кіреді. Е-ді телімі екі жолды автоблокировкамен жабдықталған. Станциялардың бағдарламалық формалары электрлік орталықтандырылған. Тартқыш түрі электровоз. Е-ді теліміне А, Б, В, С, Д, З аралық станциялары кіреді. Е-ді телімінің аралығының ұзындығы 140 км. ЕК телімі бір жолда жартылай автоблокировкамен жабдықталған. Бағдарламалық бұрмалары электрлік орталықтандырылған. Тартқыш түрі тепловоз. ЕК теліміне Б, Р, С, Т, Ш, Ш аралық станциялары кіреді. ЕК телімінің аралығының ұзындығы 109 км. Телімдегі айналатын локомотив сериялары ЕКТ-10, ВЛ-11, пойыз салмағының нормалары 3500 тонна. Пойыз ұзындығының нормасы 50 вагонды құрайды. Интервалдың 12 түрі бар, бірақ курстық жұмысымызды орындау барысында біз тек қана 4 интервалдың ұзақтығын анықтадық. Осы интервалдардың анықтамасын маған Асима айтты. Ең бірінші бір қалыпсыз келу интервалы ол дара жолда келгенде станцияға бір бағытта пойыздың қарсы бағытта пойыздың келу сәтіне дейінгі ең аз алу станциялық интервалы болып табылады. Ол бір минутты оны бір минутты қабылдаймыз. Екінші қиылысу интервалы ол бір пойыздың станцияға келу уақытынан бағыттас келе жатқан пойыздың осы станциядан жүретін уақытына дейінгі аралық интервал болып табылады. Келесі интервал, Темірлан. Пойыз аралық интервалы. Автоблокировкада бірінен соң бірі жүріп отырады. Екі немесе одан да көп бағыттас пойыздардың блок аралық шектелік басшылыққа ала отырып анықталатын ең аз уақыт аралық
автоблокировкада пакет интервалы деп аталады. Жалпы поездар қозғалысының графигі бірнеше принциптер бойынша белгіленеді, иә? Осы жерде Қарияш, маған графиктің түрлерін және олардың ажырату принциптерін атап кетіңізші. Графиктің түрлері негізінен дара жолды және де жұптық, параллельді және де параллельді емес болып бөлінеді. Ол жерде дара жолды және де жұптық, ол негізінен жолда басты жолдардың санына байланысты. Ал параллельді дегеніміз ол бір бағыттағы барлық пойыздардың бірдей жылдамдықта жүруін айтамыз. Ал параллельді емес дегеніміз пойыздардың бір қалыпты жылдамдықта жүруін айтамыз. Және де графиктің классификациясына қарай бөлінуіне келетін болсақ, бұл жерде пакетті және де пакетті емес пачкалы және де ішінара пакетті болып бөлінеді. Пакетті дегеніміз бұл бегізден пойыздардың блок қосындар бар, жартылай автоблокировкалы қосынаралық шектелуін айтамыз. Ал пачкалы график дегеніміз ол негізінен бір уақытта бір ғана пойыз болуы тиіс, автоблокировкамен жабдықталған, негізінен және де қосындары тереңдік және дара жолда график болып келеді. Ал пакетті емес дегеніміз бұл дара жолды телімде орналасқан бағыты бойынша өзгеріп тұратын алма кезек салынатын графикті айтамыз. Жақсы, рахмет. Курстық жобаның мақсатына жетіп, тасымалдау бөлімшесінің жұмысын толықтай зерттей білдіңіз. Қорғалу нәтижесі өте жақсы деген бағаға лайықты.